кәсіпкерлерге тауарларына ілеспе құжатын рәсімдеу талабы қойылады. Бұл жаңашылдық өнім тауар өндірушілерден шыққаннан бастап тұтынушыға жеткенше дейін барлық ақпаратты сақтап көруге мүмкіндік береді. Құжат қазіргі жөнелтпе құжаттың орнында қолданылады. Қанатқақты жобаны кезең-кезеңмен енгізу жоспарланған. Алғашқысы келесі жылдың 1 наурызынан бастап акцизделген тауарларға ілеспе құжат рәсімделеді. Оларға этил спирті, алкогольді өнімдер, жанар жағармай, дизель отыны мен темекі өнімдері жатады. С 1 марта также 2021 года. 2021 жылдың 1 наурызынан бастап, сонымен қатар Евразиялық экономикалық аймақ аясында импортталатын және экспортталатын барлық тауарларға ілеспе құжат толтырылады. 1 мамырдан бастап виртуалдық қойма арқылы рәсімделетін барлық құжаттарға, 1 шілдеден бастап дүниежүзілік сауда ұйымы тізімінен алынған тауарларға да қатысты болады. Қанатқақты жобаға барлық салық төлеушілер тізімге енген тауарлар тобы қатысуы тиіс. Қанатқақты жобаны жүзеге асыру барысында әкімшілік жауапкершілік қолданылмайды. Бұл уақыт кәсіпкерлерге жаңа жүйеге бейімделіп, дайындықтарын пысықтау үшін арналған. Жаңа құжатты рәсімдеу жайындағы толық ақпаратты мемлекеттік кірістер департаментінің сайтынан, ведомстваның әлеуметтік желілердегі аккаунттарынан біле аласыздар.